жыламағанда қайда барады? Алланың қалауымен бәрі жылайды. Жылайды әрине. Кейбіреулер ойлайды, байларда ақша бар, олар бақытты деп. Жаңа отбасында береке болмауы мүмкін. Ақша көп болғасын, оның жаңаға уже өзгереді адамның. Сынайды әр адамды. Сол үшін жылайды. Кейбіреулерінің балалары болмай жатады, кейбіреулер жағдайларынан қиналып жатады. Потому что счастье-то оно не в деньгах и даже не в их количестве. Счастье – это состояние души. Деньги с собой приносят также вред. Чем больше денег, тем больше ответственности. И... Мысалы, сен қолында нен алауқатын аз болса, сен ұйықтай бересің. Уақытында ұйықтайсың, ол уақытында жұмысын жасын. Анам бай кісілер ақшамды одан сайын көбейтем деп, қостар, ба, нелері босамайды, милар босамайды. Когда у нас появляется чуть больше денег, чем было, то отношение людей меняется к тебе, и тяжело выбрать людей, которые к тебе действительно хорошо относятся, и людей, которые к тебе относятся только пока у тебя кошелек пухлый. Оларға қызғанатын адамдар көп болады, сонан кейін олардың проблемалары да көп болады деп ойлаймын.